қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бұл шығарылымда біз сізге айтамыз. Қазақстанның ең танымал күйеу балалары не істей? Барлық мәліметтер үшін бейнені соңына дейін қараңыз. Дариға Назарбаеваның қызымен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың үлкен немересі үйленді. Венераның таңдалғаны 22 жастағы Дален Чайжүнісов болды. Жас жігіттің елге әйгілі Чайжүнісовтер әулетінің ұрпағы екені белгілі. Дален Әл-Фараби атындағы қазуу заң факультетінің түлегі. Танымал адамдардың отбасылық қарым-қатынастары әрқашан ерекше қызығушылық тудырады. ЗТБ саясаткерлер мен бизнесмендердің қыздарына тұрмысқа шыққан танымал қазақстандықтардың немен айналысатынын білуге шақырады. Тимур Құлыбаев. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ортаншы қызы Динараның күйеуі. Құлыбаев қазақстандық кәсіпкер және қоғам қайраткері. Қазақстанның мұнай-газ және энергетика секторларының кәсіпорындарын біріктіретін КазЭнерджи қауымдастығының төрағасы. Атамекен Қазақстан ұлттық кәсіпкерлер палатасы президиумының төрағасы. Дүниежүзілік мұнай кеңесі Қазақ ұлттық комитетінің төрағасы. Қазақстан Республикасы бокс федерациясының президенті. Арстан мамандандырылған лицейінің қамқоршылық кеңесінің төрағасы. Халықаралық бокс қауымдастығының вице-президенті, атқарушы комитетінің мүшесі. Қазақстан Республикасы су спорты федерациясының президенті. Спорт аккорд халықаралық конвенциясының мультиспорттық ойындарының төрағасы. Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитетінің президенті. Forbes нұсқасы бойынша Қазақстанның ең бай 50 кәсіпкері 2017 рейтингінде ол 2 миллиард 200 миллион доллар дәулетімен 3-ші орында тұр. Бейбіт Әлібеков. Ол Қазақстан Республикасының бұрынғы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Гүлжан Қарауысова Даннаның қызымен тұрмыста. Ол First Media Group медиа холдингінің басшысы және Bentley Қазақстан клубының негізін қалаушы. Ол сонымен қатар журналист, кәсіпкер, блогер және көптеген бұқаралық ақпарат құралдарының иесі. 2019 жылы Бейбіт Әлібеков өзінің Әлібеков брендін іске қосты. Оның аясында Қазақстанда жасалған өнімдерді шығара бастады. 2020 жылы өндіріс желісі кеңейді. Спорттық киімдер, әйелдер парфюмериясы, ерлер сұлулық өнімдері мен аксессуарлары, рюкзактар, карточка ұстаушылар, шарфтар пайда болды. Самая лучшая достопримечательность Алматы – это Шимбулак. Ну а каково здесь жить? Сегодня мы в гостях у Оскара Сиитова. Это наш традиционный подарок. Самый лучший Алибеков кофе производится в Алматы. Ғалымжан Есенов. Алматының экс-әкімі Ахметжан Есімовтің күйеу баласы, қазір Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының төрағасы. Ғалымжан белгілі ғалым Шахмардан Есеновтің ұлы. Ол қазақстандық кәсіпкер, қазақстандық коммерциялық АТФ банктің иесі. 2015 жылдың шілдесінен Қазақстан Республикасы Шахмат Федерациясының президенті. 2017 жылдың 1 наурызынан бастап корпоративті қордың қамқоршылық кеңесін басқарады. Бірінші болу батылдығы. Ғалымжан өңірдегі ең ірі жыл сайынғы халықаралық спорттық шара Алматы марафонының ұйымдастырушысы ретінде танымал. Есенов 290 миллион доллар байлығымен Forbes нұсқасы бойынша Қазақстандағы ең бай бизнесмендер рейтингінде 19-шы орында тұр. Кеңес Рақышев. Бұрынғы премьер-министр, қазіргі Қазақстанның Ресейдегі елшісі Иманғали Тасмағанбетовтың қызы Әсел Тасмағанбетованың күйеуі. Рақышев қазақстандық кәсіпкер, Қазкоммерцбанктің акционері және директорлар кеңесінің төрағасы, Sat and Company холдингі, Net Element директорлар кеңесінің төрағасы, Fastlane Ventures директорлар кеңесінің мүшесі. Singular Team негізін қалаушы. Ол 718 миллион доллар байлығымен Қазақстанның ең бай 50 бизнесмені тізімінде 7-ші орында. Forbes журналының Қазақстанның топ 50 ең ықпалды бизнесмені рейтингіне енді. Шешен Республикасының жоғары наградасы Ахмат Қадыров атындағы орденмен марапатталған. Шохан Маратулла. Белгілі қазақстандық кәсіпкер Райымбек Баталовтың қызы Әнел Баталованың күйеуі. Шохан «Бәріміз кеттік» тобының жетекшісі. Райымбек Баталов қазақстандық кәсіпкер, қоғам қайраткері. Құрамына келесі компаниялар кіретін Райымбек Group холдингінің негізін қалаушы және директорлар кеңесінің төрағасы. Райымбек Ботлерс, Райымбек Агро, Райымбек Алко, Сити Фейри Трейд, Аптамаркет Арзан, Алма Продекс, тағы да басқа. 2014 жылдан бастап Райымбек Баталов сонымен қатар Қазақстан велоспорт федерациясының бірінші вице-президенті. Астана Протим кәсіпқой велокомандасы қамқоршылық кеңесінің төрағасы. Алматы хайуанаттар бағы бойынша әлеуметтік көмек қорының қамқоршылық кеңесінің басшысы ол. Марат Бисенғайып басқаратын Алматы симфониялық оркестрінің достар клубының мүшесі. Рахат Тұрлыханов.
белгілі кәсіпкер, саясаткер, меценат Болат Әбіловтың қызы, Жәмиля Әбілованың күйеуі. 2000 жылдары Рахат Тұрлыханов танымал әнші болғанымен, кейін музыкалық мансабын аяқтады. Ол бұрынғы ықпалды шенеунік Қайрат Тұрлыхановтың ұлы. 2012 жылдан бастап Атамекен одағы, Қазақстан Республикасы ұлттық экономикалық палатасы жастар кәсіпкерлігі департаментінің директоры. Ал Жәмиля жылтыр журнал шығарады. Event Concierge Service компаниясының тең иесі болып табылады. Және жастар ұйымдарына белсенді қатысады.